Не айқай-шу? Ассалаумағалейкум. Тыныштық па? Саламатсыз. Не, жаңа аты қандай еді жаңа? Кастамона. Иә. Ей, жапшы аузыңды, өзім айтам. Кастамона, сондай ламинат бар ма сіздерде? Флор Эксперт компаниясына қош келдіңіздер. Бізде Кастамонаның түр түрі бар. Жүріңіздер. Не болды? Болды ма, таптыңдар ма? Таптық. Қайсысы әдемі? Қайсысы әдемі емес, екеуі де бірдей ғой. Сенің фирмаң қандай? Кастамона? Сенікі ше? Кастамона? Енді екеуі де әдемі ғой. Ей, қайсымыздікі бірінші әдемі деп сұрап тұрмын мен сенен. Ой, құдай-ай, енді соған дейін де ұшым шығарайын деп тұрсың мен да? Я, бірінші қатыным сен болғасын, бірінші сенікі әдемі. Екінші қатыным сен болғаннан кейін, екінші сенікі әдемі. Үй, жан, жылама, жан, жылама. Үй, жан, сенікі әдемі. Анау бар ғой анау. Құлағына теуіп жібердім. Бәйбіше, жаңа отағасы не айтқанын білесің ба? А? Не айтты? Сенікі жаман деді да, ал менікі күшті деді. Дәл сөйтіп айтты ма? Иә, дәл сөйтіп айтты. Ах, екі жүзді оңбаған.